Ал Жамбыл облысында 60 тоннаға жуық жабайы қара сора жойылды. Өңірде есірткіге қарсы қара сора 2022 республикалық алдын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Осыған орай полиция қызметкерлері Шу ауданының құмдаймағында өз бетімен өскен жабайы өсімдікті арнайы техниканың көмегімен шапты. 30 гектар аумақтан 27 тонна жабайы сора өртелді. Жалпы 3 күнде 60 тонна қара сора жойылды.